Сәлем достар, бүгін сіздер менің үйімде қонақтасыздар. Мен сіздерге біздің отбасымыз осы үйге қалай қол жеткізгенін, қалай соғылғанын айтқым келеді. Менің үйіме қош келдіңіздер. Біз осы үйімізді 2019 жылы соқтық. 2020 жылы осы үйге көшіп келдік. Бұл біздің коридор, кіреберіс бөлме. Мына жақта бізде душевой, санузел. Мына жуынатын бөлмені менің жолдасым, менің қалауым бойынша істеп берді. Дәл осылай болғанын өзім қаладым. Мына жақта унитаз тұр, жоғары жағында полка. Мына жерге ванна қоймадық. Әдейі осылай бөлек етіп жуынатын жер жасап қойдық. Полкаларымен шампунь, сабын, бірдемелер қойғанға ыңғай болсын деп. Оң жағымызда бізде асхана. Асханамыз осындай. Кең асхана қылып соқтық. Арманым болды, үлкен асханам болса екен деген. Біздің үйде 3 жатын бөлме, 1 холл және де зал бөлмесі бар. Мына жақта 2 детский, балаларға арналған бөлме. Бұл бөлме үлкен ұлымыздың бөлмесі. Мына жақта қалған 2 ұл баланың бөлмесі. Мынау біздің жатын бөлмеміз, жолдасымыз екеуміз жататын бөлме. Мына жақта осындай көк түсті шелковый итальянский обой, натяжной потолок және де ламинат. Осындай российский әдемі жақсы сападағы есіктер қойдық. Бұл біздің зал. Бұл жерде біз қонақ күтеміз және де мен бос уақытымда арасында оқушыларға осылай қосымша сабақтарын өткізем. Математика, қазақ тілінен, әдебиеттен бастауыш сынып оқушыларына сабағымды өткізіп отырамын. Осы жерде, дәл осы столда. Мына залдың көлемі 4,5-да 7,5. Ремонтты енді өздеріңіз көріп тұрғандай жаңадан жасалған. 2 ай болды. Бірақ әлі жиһаздар, біраз жиһаз алуымыз керек. Люстрамыз жоқ дегендей. Перделеріміз әлі толықтыру керек перделерді. Соның бәрін толықтырған кезде сіздерге тағы да блог түсіріп бөлісетін боламын. Бұл біздің холл. Осы бөлмеде кешкі жақын барлық отбасымызбен осы жерде жиналып, демалысымызды осы жерде өткіземіз. Балалар мына жерде телевизор көреді, осы жерде ойнайды, осы жерде көп қуанышты сәттерімізді өткіземіз. Бағана айтып кеткендей, біз осы үйге ремонтты жақында ғана істедік. Көшіп келгенімізге 3 жыл болды. 3 жыл біз черновой үйде тұрдық. Даже галошпен жүрген кездеріміз болды, суымыз болмады, газымыз болмады. Условия болған жоқ, былай айтқан кезде. Бірақ соның бәріне көніп, шыдап, біреудің кепесінде арендаға алып тұрғанша қаншама ақшаны жұмсап, өзіміздің үйде тұрып, өзіміздің үйімізді бітіріп алайық деген оймен ертерек келіп көшіп алдық. Неде болса, тәуекелге бел буып көшіп келдік. Жылдар өте келе ақша жинай бастадық, бірақ оның жинауға да аса жақсы мүмкіндіктері болмады. Көп балалы отбасы болғаннан кейін әр семьяда болатын жағдайлар туындап қалады әр уақытта. Сондықтан тәуекелге бел буып, тағы да
ремонтты өйстіп бастап кеттік. Бірінші бастаған бөлмеміз ол жаңағы санузел. Санузелдан бастадық. Дегенмен сол санузелдан бастағанымыз өте дұрыс болған екен. Өйткені кафельге өте көп қаражат керек екен. Негізінде жұмысшымен ақылдасып сөйлескенімізде тек қана сол санузелді ғана жасатамыз деген оймен жасатқанбыз. Жұмысы ұнағаннан кейін барып басқа бөлмелерді де істетіп алған жағдайымыз бар осылай. Егер де сіздер де біреудің шаңырағында, біреудің қас-қабағына қарап, біреудің кепесінде тұрып жатқан болсаңыз, қорықпаңыздар. Міндетті түрде өздеріңіз жер алып, үй алып, жеріңізге үйіңізді салып, көшіп келгеніңіз дұрыс. Біреудің квартирасында тұрып, оған ақша төлеп, қаншама ақшаларыңызды жұмсап, жоғалтқанша, өз үйлеріңізде өздеріңіздің условияларыңызды істеуге қаланғандарыңыз дұрыс болады. Алла тағала үйленем деген және де үйлі болам деген адамға көмектеседі дейді. Сондықтан қорықпау керек. Біз де қорықтық, қалай үйлі боламыз, неше жылдар бойы, 10 жыл бойы біз квартирада жүрген жайымыз бар. Әрине қорықтық, бірақ жолдасым екеуміз бір-бірімізге мотивация беріп, күш беріп, бір-бірімізді қолдап, осылай үйлі болған жайымыз бар. Одан кейін міне айттым, 3 жыл бойы біз черновой үйде отырдық, еш условиясы жоқ болса да, шаң болды, галошпен жүрдік. Бұндай барлық бөлмелерде жаңағы ламинат төселген болған жоқ. 2 бөлмеде ғана отырдық, кілем төсеп қойып. Сондықтан үйлі болам десеңіздер, ремонт жасайым десеңіздер, еш уақытта қорықпау керек екен. Алла тағала өзі көмектесіп қолдайтын жайы бар.